Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасында бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Жаңалық тізгіншілері Жандос Хамза. Және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Қазақстандықтардың төлқұжатында Нұрсұлтан Назарбаевтың сөздері жазылатын болады. Батыс Қазақстан облысында азық-түлік бағасын негізсіз көтеруге байланысты бірнеше іс қозғалып отыр. Зеленов ауданы Көшім ауылында орналасқан Көшім балалар психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесіне қатысты біраз заң бұзушылықтар анықталды. Орал халықаралық әуежайы жөндеу жұмыстарына орай жабылып қалды. Алдымен елорда жаңалықтары. Енді қазақстандықтардың төлқұжатында Нұрсұлтан Назарбаевтың сөздері жазылатын болады. Сондай-ақ жеке куәлік алу кезінде қазақстандықтар ант береді. Осындай жаңашылдық жеке басты куәландыратын құжаттар туралы заңға енгізіліп отыр. Парламент мәжілісінің 5-ші сессиясындағы алғашқы жалпы отырысында 45 заң жобасы жұмысқа алынды. 1,5 сағаттың ішінде 10-ша заң жобасын талқылауды мойнына алған депутаттардың уақыты да тығыз. Себебі ел парламенті осы жылдың соңына дейін 100-ге тарта заң жобасын талқылап қарап, қабылдауы тиіс. Оның басым бөлігі 100 қадам бағдарламасын жүзеге асыруға бағытталған. Орта және шағын бизнесті азаматтардың құқығын қорғау арналған жобалар да баршылық. Толығырақ Әселім Әбілдинованың репортажынан. Саны көп болса да сапасына сын түспейді. Мәжіліс депутаттары журналистердің күмәнді сұрағына осылай деп жауап беріп жатты. Бүгін демалыстан оралған мәжілісмендер алғашқы жалпы отырыста 45 заң жобасын жұмысқа қабылдады. Енді депутаттар жатпай тұрмай еңбек етіп, бір айдың ішінде 56 заң жобасын тез арада қабылдап үлгеруі керек. Осы жылдың соңына дейін, яғни 4 айда парламент 100-ге тарта заң жобасын майшаммен қарап, талқылап, қабылдап үлгеруі тиіс. Себебі 100 қадам мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру керек. Мәжілісмендер бұған сақадай сай. Ол экономикамызға жұмыс істеу керек, ол әлеуметтік мәселелерді шешу керек. Біздің жағы мынау институционалдық мемлекеттік жүйелерімізді жетілдіру керек. Сонда біз дамимыз. Егер оны біз кешеуілдетіп, асықпай, жаяу сарсаңға салатын болсақ, онда заң созылып кетіп, реформа толыққанды жұмыс істеуі мүмкін емес. Депутат Жұматай Алиев заң жобаларының сапасын қатырамыз деп отыр. Түк алаңдамаңыз дейді. Жақсылап тұрып біз дайындаймыз. Күнде жұмыс істеу керек болса, күнде жұмыс істейміз. Мұл енді шұғыл экономика, мынандай күрделі заманда дүние жүзінде не болып жатқандарын бәрін көріп отырсыздар. Шұғыл іс әрекетті тез қабылдау керек. Сондықтан бұл сапасы ешқандай оған қам жемеңіздер. Сапалы болады. Бәрі мінекей мәжілістің енді біраз тәжірибе алды. Мәжілістің депутаттары, парламенттің депутаттары. Осы тез арада жөндеу мен ойымша дұрыс шешім. Мәжіліс жұмысқа қабылдаған жобалардың ішінде жергілікті өзін-өзі басқару, қоғамдық кеңес, жемқорлыққа қарсы күрес, кірісті декларациялау, ақпаратқа қолжетімділік және бизнеске арналған құжаттар бар. Айта кету керек, енді қазақстандықтардың төлқұжаты мен жеке куәлігінде мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың сөздері жазылатын болады. Сондай-ақ бұл құжатты алу барысында ант беретін боламыз. Бұл жаңашылдық жеке басты куәландыратын құжаттар туралы заңға енгізіліп отыр. Заң жобасының мақсаты мәңгілік ел жалпыұлттық патриоттық идеясының негізгі нормалары мен құндылықтарын енгізу. Жеке басты куәландыратын құжаттар туралы заңға республика азаматтарының төлқұжатында тұңғыш президенттің ұлт көшбасшысының тәуелсіздік туралы сөзін енгізу, сонымен қатар республика азаматының Қазақстан республика азаматтығына қабылдануына байланысты жеке куәлігін алу кезінде міндетті түрде ант беру туралы өзгерістер енгізіледі. Бұл заң жобасын жалпы отырысқа қатысқан 100 депутат бірауыздан қолдады. Әселім Әбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Батыс Қазақстан облысында ауызсу мәселесі әлі де шешімін таппай отыр. Таза су, ақбұлақ бағдарламалары аясында қолға алынған шара толыққанды жүзеге аспаған. Қазталов ауданының Қазталов және Нұрсай ауылдарында халық ауызсуға зәру болып отыр. Батыс Қазақстан өңірінің парламенттегі депутаттары осы ауылдардағы ауызсу мәселесін шешіп беруді үкімет басшысы Кәрім Мәсімовтен талап етті. Арнайы депутаттық сауал жолдаған Шафқат Өтемісовтің мәлімдеуінше, бұл проблеманы шешуге 2016 жылғы республикалық бюджеттен 630 миллион 179 мың теңге бөлу керек. Осындай ұсыныспен жазған сауалды бір топ депутат премьер-министрге жолдады. Қазталов ауданының басым бөлігіне ауыз су тасымалданады. Оның өзі көп кедергілермен жеткізіледі. Ал Нұрсай ауылындағы жұртшылықтың жағдайы мүлдем мүшкіл, дейді депутат. Еще более проблемная ситуация в поселке Нұрсай. Нұрсай ауылындағы ауызсу мәселесі үлкен проблема. Бұл жерде ауызсу көзі жоқ.
Суда ауылға 25 шақырым қашықтықтан арнайы көлікпен тасиды. Көлік сынып қалса, жол болмай қалса, ауыл халқы ауысудан сусап қалып жатады. Мұндай жағдай әрине халықтың ауылдан көшуіне әсер етеді. Батыс Қазақстан облысында азық-түлік бағасын мезгілсіз көтеруге байланысты бірнеше іс қозғалып отыр. Нан өнімдерін саудалағандар бойынша тергеу істері аяқталып, сотқа жолданса, қант бағасын өсірген кәсіпкерлердің үстінен тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Бұл жөнінде табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментінің мамандары мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, 20 тамыздан бері ыстық желіге баға өсімі жөнінде 20-ға жуық арыз келіп түсіпті. Азаматтардан ыстық желіге келіп түсетін арыз шағымдардың басым бөлігі азық-түлік құрылыс заттары мен жанармай құнының өсуіне байланысты екен. Табиғи монополияларды реттеу агенттігі және бәсекелестікті қорғау департаментінің мамандары бұл бағытта облыстық әкімдік пен ауыл шаруашылығы басқармасымен тығыз байланыста жұмыс жасап, ақпаратпен бөлісіп отыр. 51-17-29 телефоны бойынша арыз шағымдар қабылдануда. Яғни бұл номерге арыз шағымдарды қала тұрғындары сонымен қатар кәсіпкерлерде телефон шалуына болады. 20 тамыздан бері бүгінгі күнге дейін бұл телефон бойынша шамамен 16-17 телефон байланыстары келіп түсті. Қала тұрғындары сауда саттық бағасының өзгеріп қалтаға біраз шығын салып отырғанын көріп біліп, сезініп жүргендерін айтады. Бағалардың өскенін байқап жатырмыз. Әрі қарайда доллардың кесірінен қымбаттамаса арзандамайтын анық. Әсіресе жанармай мен азық-түлік бағасы көтерілуде. Баспасөз беттерінде бәрі қымбаттайды деп жазып жатыр. Әлеуметтік қажеттіліктен басқасы 15-20%-ға өсуі мүмкін дейді. Бірақ үй болғасын бәрі керек емес пе? Жағдайымыз қиындау болайын деп тұрау. Бір талай жерде пенсионерімен ғой, аралап жүрім. Кейбір жерде ана ел ырыстарында өтіп кетеді. Ауыл-ауылдан әлгі жәрмеңке келеме 7-8-ден еді. Оны ана сымдар сағат 5-тен тұрып көбейтіп алады да бізге сататын көрінеді. 1000-1200 ала алмайсың. Кешемен барып қайттым, баяғы осындағыдай 1000-1950 артан. АКШ валютасы қазіргідей шарықтаудан ада кездің өзінде ақ нан бағасын өсіргендер бар болып шықты. Ал қазіргідей қиылы сәтте олардың қорының таусылуы жағдайды шиеленістіруі мүмкін. Анықталған негізсіз баға өсіміне орай 6 нан өндірушіге қатысты іс қозғалған. Олар Исаев, Котов, Попков, Талецкий, Антипов, Шираков жеке кәсіпорындары. В настоящее время расследование завершено и материал. Қазіргі кезде тексер жұмыстары аяқталды. Істер Орал қаласының мамандандырылған ауданаралық сотына жолданды. Жоғарғы сұрыпты ұннан пісірілген нан бағасын өсіріп, құқық бұзушылыққа жол берген нан өндірушілер әкімшілік жазаға тартылатын болады. Санкция аясында бұл орта бизнес өкілдеріне кіріс табысының 3% деңгейінде айыппұл салынып, монополиялық табыстары тәркіленеді. Сонымен қатар бүгінде қант бағасын негізсіз өсіруге байланысты келіп түскен арызбен тексеріс жұмыстары басталып кеткен. Ағымдағы жылдың 20 тамызына дейін қант бағасы нарықта орташа 150-140 теңге болса, 20 тамыздан кейін 170-180 теңгеге көтерілді. Тағы бір мәрте еске саламыз, базарлар мен сауда орны сөрелерінен бағаның орынсыз көтерілуін байқасаңыз, ыстық желіге 51-17-29 нөмірі арқылы хабарласып, ақпарат беріп, арыздануыңызға болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравреев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл. Осындай атаумен Батыс Қазақстан облысының ішкі істер департаментінде онлайн конференция өтеді. Бұл конференцияға кез келген азамат қатысып, көкейлеріндегі сауалдарына білікті мамандардың аузынан жауап ала алады. Ол үшін ішкі істер министрлігінің аймақтағы кіші порталына кіріп, тіркелу сөзін басып, сауалнаманы толтыру қажет. Содан кейін барып, мультимедиа бөліміне еніп, ғаламтор желісіндегі конференцияға қатыса аласыз. 3-42 күні жергілікті уақыт бойынша сағат 11:01 аралығында Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің кіші порталында ішкі істер органдарында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл тақырыбында интернет-конференция өтеді. Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті бастығының орынбасары полиция полковнигі Берік Мұхамбетқалиұлы Өтеуллин және Батыс Қазақстан облысы өзіндік қауіпсіздік басқармасының бастығы полиция подполковнигі Жастала Патихұлы Сағадетов азаматтардың ішкі істер органдары жүйесіндегі сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамаға қатысты көпшіліктің сұрақтарына жауап беретін болады.
Зеленов ауданы Көшім ауылында орналасқан Көшім балалар психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесіне қатысты біраз заң бұзушылықтар талқыланды. Прокуратураның кезекті тексерісі барысында төмендегідей олқылықтар анықталған. Атап айтсақ, мекемеде ем қабылдап жатырған балаларға қажетті деңгейдегі медициналық көмек уақытылы көрсетілмейді. Тазалық нормалар сақталмайды. Техникалық қауіпсіздік ережелер дұрыс қадағаланбайды. Тақырыпты тілші толықтырсын. Мекемені тексеру барысында бірнеше олқылықтар анықталып үлгерді. Атап айтсақ, белгіленген тәртіп бойынша балалар бұл уақытта көшеде таза ауамен серуендеп жүруі тиіс екен. Алайда оладан балаларды байқамаған прокурорлар басқа да талаптарын сақталмай отырғанын айтып берді. Ранее здесь проводились проверки Зеленовским районом. Бұрынырақта бұл жерге Зеленов ауданына қарасты тұтынушылардың құқығын қорғау мекемесімен тексеріс жүргізілген болатын. Сол кезде орын алған олқылықтар бүгінде ескерілмей отыр, яғни талаптар әлі күнге дейін сақталмай отыр. Көп жылдан бері жөндеу көрмеген ескі ғимараттың іші сыртындағы тазалықта сақталмайды. Бұл жерде емделетін балалардың көбі жүйке жүйесінде кінәрат бар балалар. Оларға жоғары деңгейдегі күтім қажет. Өкінішке орай бұл жердегі медициналық қызметтің сапасы да сын көтермейді деген қорытындыға келді тексеріс жүргізушілер. Мекеме 101 балаға арналған. Алайда тексеріс барысында өздеріңіз байқағаныңыздай 90 бала ғана бар. Бұл жерде балаларға қажетті құрылғылар да дұрыс орналастырылмаған. Алайда сол құрылғылардың бәрі қоймада сақтаулы тұр. Қабырғалары сөгіліп, бедені сықырлап тұрған бұл ғимаратқа қатысты анықталған олқылықтар жөнделе жатар. Алайда балаларға уақытында медициналық көмектің көрсетілмейтіні қиындау. Емізде барған балғындар бұл жерде уақытты текке өткізгенмен бірдей. Ал бұл жағдайларға қатысты сұхбат беруден мекеме басшылығы бас тартты. А что, есть что скрывать, что ли? Тебя почему не скрывать? Ну, ваш не стратегический объект, правильно? Бүгінгі таңда мекеме директоры қызметіне шеттетілген. Жемқорлыққа қатысы болу мүмкіндігі күдікпен ісі сотта қаралып жатыр. Орал халықаралық әуежайы жөндеу жұмыстарына орай жабылып қалды. Бұл жөнінде облыстық жолаушы көлігі және автокөлік жолдары басқармасы хабарлап отыр. Сондықтан жолаушылар 1,5 ай бойына әуе көлігімен көршілес Ақтөбе мен Атырау қалалары арқылы ғана қатынай алады. Естеріңізге саламыз, әуежайдың ұшу-қону алаңын жөндеуге республикалық бюджеттен 7 миллиард теңгеге қаражат бағытталған болатын. Жұмыс жүргізу жоспарына сәйкес 1-қыркүйекте біздің аэропорт жабылды. Жабылу себебі қазіргі жұмыстың бәрі ұшу-қону жолағының ортасында жұмыстар жүргізіледі. Сосын рулежный дорожка дейді, соларда жұмыстың бәрі 15-ші қазанда бітеді деп есептеп отырмыз. Енді сол уақыттың ішінде біздің енді жолаушылар Қазақстанның ішінде Атырау мен Ақтөбеден шатын болады деп есептелініп отыр. Енді ары қарай алысқа барамын десе Самара ғойын жақын жеріміз. Қаламызға қарасты шаһарымыздағы Деркөл кентімен байланыстыратын көлік көпірінің жөндеуге жабылғанында кент тұрғындар мен саяжайлықтарға түрлі қиындықтар тудыруда. Атап айтсақ, тұрғындардың айтуынша қоғамдық көлікке дейінгі арақашықтық жаяу жолаушылар үшін өте алшақ. Сондықтан қазір көпірге дейін жеңіл көліктер жетін болғандықтан неге қоғамдық көліктерге де жол ашып жақын жүргізбеске? Тұрғындардың осындай өтінішіне біздің тілшілеріміз жауап іздеді. Қала мен Орал екіні, яғни Деркөл кентін байланыстырып тұрған көлік көпірі өткен айдың аяғында жөндеуге жабылған, көпірді жөндемейді деп жүрген көпшіліктің ішінен керісінше көпірдің жөнделгені бізге қиындық келтіреді дегендер де табылды. Көпірді жөндеуге жапты, ал менің мына күйіммен ана аялдамаға қатынау қиын. Неге маршруттарды мына көпірге дейін кіргізбеске? Бәрібір жеңіл көліктер жүріп жатыр ғой. Саяжайлықтар бар, олар бау-бақша өнімдерін қапшықтап қалаға тасиды, аялдамаға дейін жету қиын. Саяжайлықтардың сауалын Орал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің маманы жолаушылар көлігі секторының меңгерушісіне жолдап жауабында алдық. Сізді с ремонтом моста через реку Чиган? Я, көпірге дейінгі 150-200 метр жолды қоғамдық көлік кіре алмайтындай қылып бөгедік. Бұлай жасауымызды көпірді жөндеуші мердігер мамандар талап етті. Ал көпірдің арғы беті Қазақ Түргілетте Игушка демалыс орны болғандықтан көпірге дейінгі аралықты ашық қалдырдық. Сондықтан тұрғындарға бері қарай қатынауға тура келмек. Көпірді жөндеудің тұрғындарға тидіріп отырған бүгінгі қиындығы болашақта сол тұрғындардың жүріп тұруларының тиімділігі үшін. Сондықтан уақытша қиындықты саяжайлықтардың түсінгендері жөн. Жандос Хамза, Дәурен Дүйсенбеков, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Бүгін таңертеңгі сағат 9-дар шамасында шахарымыздағы депо көшесінің бойында 3 бірдей автоколик соқтығысып, қатты қақтығыс салдарынан ВАЗ-2110 жеңіл көлігі жүруге жарамай қалды. Абырой болғанда жолаушылар да жүргізушілер де дін аман. Алайда әзірге 3 темір тұлпардың жүргізушілері де өзара кімнің кінәлі екендігін әлі ажырата алмауда. Көлігінің алдыңғы бөлігі зақымданған Nissan Almera автоколігі иесінің түсіндіруінше, өзара соқтығысқан Волга мен ВАЗ-2110 автоколігінің соқтығысуы салдарынан ВАЗ-2110 көлігі артында келе жатқан оның машинасына лақтырған. Ал Волга жүргізушісі болса, қарсы бағытқа шыққан Лада автоколігіне амалсыз соқтығысқан. Медициналық және фармацевтикалық қызметті бақылау комитетінің департаменті әлеуметтік маңызды дәрі-дәрмектердің құнын өсірмеу үшін бар күшін салып жатыр. Облыста Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігімен бекітілген 200-ге дерлік дәрілік зат сату бағасы тұрақты дейді мамандар. Дегенмен тұтынушылар девальвацияның дауылы дәрі-дәрмек қақын аспандатып жіберген алға тартады. Денсаулықтарын күтіп ем-шипа алу тұрғысынан қымбатшылықты айналып өте алмай жүргендерде жоқ емес. Батыс Қазақстан облысында 6 сәуір күні аймақ басшысы мен фармацевтикалық қызметпен айналысушылар арасында әлеуметтік маңызды дәрі-дәрмек құнын қымбаттатпау жөнінде меморандумға қол қойылған болатын. Бұл тізімге 200 түрлі дәрілік заттар кіреді. Ол 200 номинование бүгінгі күні ол дәрілердің бағасы қымбаттаған жоқ. Сол апрельден бері қарай сол баға ұсталып келе жатыр. Біздерге звондаған телефон соққан 6 азамат бар бүгінгі күні. Ол азаматтардың өздерінің жаңағы арызында айтылған дәрілердің ол жаңа 200 белгіленген денсаулық сақтау министрлігімен белгіленген дәрілерге жатпайтыны белгілі болды. Негізі Қазақстан импортқа тәуелді. Бұл бағалардың сақталуын департамент мамандары бақылауда ұстап отыр. Алайда олардың күші жеке дәріханаларда сатылатын кез келген дәрі құнын тұрақты ұстап тұруға жетпейді. Аталмыш мәселе құзырларына кірмей қолдары қысқа болып отырса амал қайсы. Для меня дорогие. Мен үшін дәрілердің бағасы қымбат, менің жүрегім ауырады. Сол себепті панангинді үнемі сатып алуыма тура келеді. Қазір осы дәрінің бағасы 900 теңге тұрады. Ақшам шақ келмейді. Сатып алмайын десем, онсыз өмір сүре алмаймын. Дәріхана қызметкерлері әлеуметтік маңыздылары ғана емес, барлық дәрі-дәрмек қажеттіліктердің бағасы тұрақты екендігін айтып ақталуда. Бізде ешқандай да бағалар өзгерген жоқ. Бәрі бұрынғы қалпында тұрақты сақталып қалды, тіпті көтереміз деген әңгімеде қозғалып жатырған жоқ. Айта өтейік, еліміздегі дәрілердің 90% шет елдерден алып келінеді. Кісідегінің кілті аспанда демекші, импортқа тәуелділіктен құтылмайынша бағаның мың құбылуына таңғалудың қажеті болмас. Дегенмен баға өсімін байқаған сәтте 50-61-55 нөміріне қоңырау шалуымызға болатындығын ескертеміз. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы. Қазақстанда 12 жылдық білім беру тәжірибесіне көшу үрдісі басталды. Биылғы жылы елде 30 мектепте осындай тәжірибелік сынақ жүргізіледі. Яғни бірінші сынып оқушыларына сабақтар жаңа әдіспен өткізілмек. Олардың қатарында Батыс Қазақстан облысының 2 орта мектебі бар. 12 жылдық білім беру жүйесіне көшу жөнінде алдағы бейнематериалдан білейік. Тәуелсіздікті елге сыйлады, бейбітшілікті қалады, орындалып арманы халқымызда ажарлы. Осының бәрі әрине елбасының арқасы. Гүлназ Ғабитова бұл Мұстақым Ұқсанов атындағы нөмірі 36-шы мектептің табалдырығын алғаш аттап отыр. Өзге сыныптастары сияқты бүлдіршін жаңа әдіспен оқытудың не екендігінен хабарсыз. Аймақта аталмыш мектептен өзге Теректі ауданындағы шағын орта білім беру мекемесі де осы 12 жылдық жүйеге көшіп отыр. Бұрынғыда бізде мысалға сауат ашу, математика, дүниетану деген жаңағы пәндер болса, қазіргі бұл бағдарламада мысалға әліппе оқулығын орнына бірден ана тілі оқулығынан бастап кетеміз. Сонымен қатар пәндерінде ерекшеліктері бар, жаңа пән қосылып жатыр, мысалға жаратылыстану деген жаңа пән қосылды. Енді сосын ерекшелігі тағы да әр пәннің өзінің жұмыс дәптері бар. Сонымен қатар хрестоматиялары бар, дисклары бар оқулықтардың.
Биылғы жылы бірінші сынып оқушыларына жаңа жүйемен білім беруде біраз жаңашылдықтар бар. Тәжірибелік жүйеде бұрынғыда екілік бестікпен емес, бағалау критериялық жүйемен жүргізілетін болады. 2015-16 оқу жылында біздің мектептегі бірінші сыныптың 75 оқушысы Қазақстан Республикасының мемлекеттік жалпыға міндетті бастауыш білім беру стандартын апробациялаудан өткізеді. Қазіргі таңда барлық оқу оқушылар қажетті оқу құралдарымен, сынама оқулықтарымен, оқу әдістемелік кешендермен қамтамасыз етіліп отыр. Апробацияның барысында сынама оқулықтар, сонымен бірге осы оқушылардың бір жылдық, 90-дық, жарты жылдық білімдеріне байланысты мониторингтар жүргізіледі. 12-ші сыныпқа дейін оқитын бұл балалардың қолдарына баспаханадан жаңа шыққан оқулықтар табыс етілген. Оған қоса әр пәннің жеке жұмыс дәптерлері берілген. Барлық оқулықтар жаңадан шықты. Мысалға, менде қазір бірінші А сыныбында 24 оқушы бар. 24 оқушының барлық кітабы жұмыс дәптерімен келіп отыр. Мұстақым Ықсанов атындағы орта мектеп биылғы оқу жылы қарсаңында бірінші сынып оқытушылары мен пән мұғалімдерін біліктілік арттыру курстарынан өткізіп, тәжірибелік сынаққа арнайы дайындап алыпты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравриев, ТДК ХРГК, телеарнасы. Зебра түнгі клубы жастарды көңілді кеш өткізуге шақырады. Бүгінгі таңда аталмыш клубта көңіл көтеріп қана қоймай, демалушылар үшін үздік орындаушылардың өнеріне тәнті бола алады. Сондай ақ қайталанбас атмосферада отырып, би-билеп әдемі кездесу аясында зебраның тіл үйірер асхана мәзірінен де дәм татуға мүмкіндіктер бар. Зебра түнгі клубы жастардың сүйікті демалыс орындарының бірі. Бүгінде мұнда көңіл көтеріп, үздік асхананың дәмін татып, өз әуеніңізге тапсырыс беруге болады. Зебра клубында 2009 жылы құрылған Макс FM тобы алғашқы рет өнер көрсетіп, хип-хоп өнерін сүйіп тыңдайтындарға кереметтей көңіл күй сыйлай білді. Макс FM тобы көптеген елдерге танымал, алайда Орал қаласында оны қалың көпшілік көп тани бермейді, білмейді де. Сондықтан бүгінгі концертті біз тегін түрде ұйымдастырып отырмыз. Кез келген адам кіріп тамашалай алады. Көңіл көтеру орында бұл күні рэп өнерін сүйіп тыңдайтындар жиналды. Макс FM тобы 7 адамнан құралған. Этому не обучают молодежь. Біз бұл өнерге ешкімді де үйретпейміз. Жастардың көбі өз қызығушылықтарымен келеді. Зебра түнгі клубында хип-хоп әндерінің тыңдармандары би-билеп, дәстүрден тыс ырғақты нақыштағы әуендерге қанықты. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Гравриев, ТДК ХРГК, телеарнасы. Мәңгілік қалам, оралым. Кеше осындай атаумен қаламызда Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығында жастар фестивалі аталып өтілді. Қала күнінің қарсаңы мен білім күнінің құрметіне ұйымдастырылған мәдени шараға шаһарымыздағы орта білім ошақтарының оқушылары мен жоғарғы оқу орындарының студенттері қатысып, салтанатты кештің сәнді де мәнді өтуіне қызу атсалысты. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатсын. Биылғы жаңа оқу жылында аймағымыздағы жоғарғы және арнаулы оқу орындарына бірінші курсқа барлығы 6000-ның үстінде студент келіп түскен. Сол студенттерді қаланың мәдени және өнер нысандарымен таныстыруға кіріскен шара ұйымдастырушылары кешегі күні Қадыр Мырзалы атындағы мәдениет және өнер орталығында студенттерге арнап ашық есік күнін жасады. Бұл жерде ең маңыздысы бүгінгі күні Қадыр Мырзалы мәдениет және өнер орталығында студенттерге арналған ашық есік күні болды. Күн ұзаққа барлық қалалар, біздің өзімізде қаламыздың барлық жоғары оқу орындары мен колледждары мен бірінші курс студенттері, яғни таңнан кешке дейін келіп, ошақта орталығымызды аралады. Бүгінгі күні орталықтың қызметкері ретінде осы шараның жақсы өтуіне, я болмаса ешқандай артықшылықсыз өтуіне жауап береміз. Шараны қолдаған мәдениет және ішкі саясат басқармалары болса, ал ұйымдастыруды қолға алған облыстық жастар шығармашылық орталығы. Шараға шақырылған аймағымызға аты мәлім өңір өнерпаздары әсем әнмен, мұң бұралған бимен кештің көркін қыздырды. Барша жастар, студент жастар шақырылды.
Антитеатрда басталған мерекелік шара артынша бейгешімен жалғасып, жиынға жиылған жастар көтеріңгі көңілгеймен үлкен әсермен тарқасты. Жандос Хамза, Нұрлан Конашев, Александр Грабер, ТДК Ағырғайк, телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Эфирде тек жақсы жаңалықтарды жүздескенше ел жұрт аман болсын. Жаңалықтар демеушісі Батыс мұнай-газ жабдықтары. Дем сауда маркасы. Тәнге ем, жанға дем. Барлық қала дүкендерінен сұраңыздар.